Отандық ғалымдар тың жоба ойлап тапты. Олар өткізгіш полимерлерді синтездеудің жаңа әдісін әзірледі. Мәселен, полимер арқылы бактерияларды анықтауға болады. Бұл жоба 2019 жылы бастау алған. Айтпақшы, полимердің қоршаған ортаға зияны жоқ. Жалпы өткізгіш полимерлердің басқа қандай пайдасы бар? Тілшіміз Наргиз Бекмағанбетова тарқатсын. Қазақстандық ғалымдар өткізгіш полимерлерді синтездеудің жаңа әдісін ойлап тапты. Жалпы өткізгіш полимерлерді нано-медицинада қолдануға болады екен. Яки қауіпті не қауіпсіз бактерияларды анықтай аласыз. Нано-медицина жақтағы дәрілерді өз деген жеріне, ауру жеріне жеткізуге қандай уақытында беруге болады. Zero dimensional дегеніміз ол деген мында spherical болады. Spherical дегеніміз топ секілді домалақ болады. Енді бұндай материалдың ішіне егер дәріні салсақ, дәріні салсақ, бұл дәріні сол жерге алып барады. Алып барғаннан кейін егер біз оған бір кернеу берсек, ол ашылады да сол дәріні қай уақытта жіберуге, сол жіберуін контролдап барады. Қаншалықты үлкендікте, кішілікте дәрілерді контролдап сол денеге жіберуге болады. Ғалымдардың айтуынша, полимер энергия сақтауда, полимерлі күн батареяларында және жарық диодты шамдарда да қолданылады. Демек, бұл әдісті патентте бәрі қарай дамытса, онда оның пайдасы зор. Тіпті виртуалды шындық, кеңейтілген шындық және жасанды интеллект сынды басқа да озық технологияларды дамытуға болады. Материалдар бар, ондай бір не болмайды. Әлгі ауаға өте сезімтал болғандықтан оның ішіне қойып осы ішінде процесс жүргіземіз. Тау өткізгіш полимердің бір қасиеті, оны қалыптан қалыпқа салуға болады. Ол кішкене манадай майысқақ. Металмен салыстырғанда оның құны төмен, арзан. Сосын оны әртүрлі қылып модификация жасауға болады. Сенсор ретінде қолдануға болады. Емесе басқа бір нәрселерді байқау. Мысалы, әртүрлі газдарды байқау. Улы газдар болса, соларды байқау несіне істетуге де болады. Пайдасы осы тұрмысқа қолдануға көп. Мысалы, теледидардың бетіндегі LED дейді, ол скрин негізі осы кондактинг полимерден жасалған болады. Отандық ғалымдардың тың жобасы әлемдік деңгейдегі ең үздік журналда жарияланған. Айта кетейік, Нұржан Нұражы ақшта профессорлық атақ алған. Сондай ақ нанотехнология жөніндегі қосқан ерекше зерттеу үлесі үшін Джозеф сыйлығымен де марапатталған. Бүгінде елге оралып жас ғалымдарға қолдау көрсетіп келеді. Наргиз Бекмағанбетова, Диас Қобыланбаев, хабар 24.